Сәлем, достар! Сіздермен бірге ол жасы мен ғали. Я не помню, ше және денелер және арасындағы май шалғасы жатыр. Бүгін төртінші партия. Кеттік денелер және ақпен, ал я не қарамен ет. С4. АТФ-6, АЦ-3, И-5, АТФ-3, АЦ-6. English Opening, for Nights nice Variation, немесе төрт ат варианты. И-3, піл бі төрт. Піл біз енді Аронисайыш Нимцойышты есімізге түсіреміз бұл ефим боголюбовты да есіме түсіреміз өте маңызды жүрістердің бірі Өзір ЦЕК әрине қорғау жедік өте қалай өте жауапты шешімдердің бірі мен сіздерге үнемі видеоларда айтамын пілді атқа айырбастау барысында сіздер деген өте мұқият болу өткені енді бұл пілдеген деген пілден деп қа БЦ өте сирек жүретін мен көбінесе енді дегенді көретімін dc бірақ қазіргі таңда bc деп жүрді bc d6 i4 yeah, um, бұл енді айыр садақ деген лақаваты бар екен рогатка yeah, айыр садақ деп аударған екен ә, қызық мен үшін ә, бұл күнделікті пайдаланатын сөз емес айыр садақ сонымен патшан сарай кіргізді піл и2 ат h5 әрине ең басты мақсаты f4 ке орналасып мына и2 ке жүрек ә, ке шабу жасау d4 орталықты қопару Бұлай қарасаңыздар енді ә, біріншіден орталықты қопару, екіншіден F4-тегі торда бақылауды ұстал. Ат F4 жедік, жедік және патшан сайғызды. Өзір F6 және тура F1. Ә, әрине, бұл ашақта мүмкіндік бар болса, мұна E5-ке өзінің ә, сарбазын орны астыру. Әрине, қауіптенет G5, H5, G4-тегін сәрекеттердің қауіптенет, сол септі алдын ала патша қанатындағы шабуылға алдын ала төтеп береді тура и сіне және үш батарея мәселесі иә батарея болашақта мына жетідегі сарбаздың қал жағдайын білгісі келеді піл ж төрт ат д екі және ат а бес мен үшін түсініксіз енді бұл мына аттың орналасуы ә, шетте тұрып шетте тұр ә, не жақсылығы бар екен, мен енді ә, толыққанды түсініп отырған жоқпын с Ә, не айтуға болады бұл ә, жалпы день лиженьнің өзінің ерекшелігі тұңғыш рет ол осылай ы ә, сарбазын құрбандық етеді мен үнемі айтам, ә, ең қиын нәрсе ол сарбазды құрбан ету өйткені уәзір тура піл ат ә, атты құрбан еткен кезде бәрі түсінікті егер де сізде нақты вариант болмайтын болса сіз тез арада ұтылып қаласыз ал сарбаздың орны бөлек сол себепті Әм, мүмкін дайындық шығар мүмкін ә, рихард рапорт ә, және басқа да мықты ойыншылар бұл вариантты дайындаған шығар деген әртүрлі ойлар келеді дц дц жемеуге де мүмкіндік бар еді өйткені егерде ақтар өздері жейтін болса онда былай жейді де содан кейін с жолы ашылады с жолы ашылады сол себепті ә, не себепті бұндайға барғаны да мен мен үшін түсініксіз бірақ жеді бұл енді тарих қой сарбаз негізгі орталыққа қойды біріншіден өзінің әдемі сүйікті батареясын құрды мына h жетідегі қомағайлар қатарындағы сарбаздың қал жағдайын білгісі келіп тұр уәзір ч төрт ондай мүмкіндік жоқ және д бес біріншіден біз екі сарбазды негізгі орталыққа орналастырдық және өте көп торларды бақылауға алдық иә өте көп торларды бақылауға алдық соның арқасында әрине біз қарсыласқа өте үлкен қысым көрсетеміз мына пілдің мына аттың және мына уәзірдің не істеп жатқаны мен үшін түсініксіз ә, және осы вариантқа ә, дайын емес екенін ә, я не помнющий дай, дайын емес екенін біз толығымен көріп отырмыз тура а д сегіз соңғы ойыншыны іске қосу және с төрт б алты чh үш мына ә, пілдің хал ә, жағдайын білу естеріңізге сала кетейін бірінші партияда бірінші партияда ә, осы эйч үш деген жүрісті біз бәріміз бірлесіп талқыладық өткені ә, менің ұсынысым бойынша мен ойладым осы ж төрттегі пілдің хал жағдайын білу ә, піл h төрт және піл и төрт әрине мынаны жеуге болмайды мынаны жейтін болсаңыздар да шах жеді ә, шах жедік және тура и бес осымен ойын аяқталды әрине бұндай нәрсеге болмайды тура и жеті ә, борис васильевич спасскийдің сүйікті сөзі егер де сіз уәзіріңізді и жетіге қоятын болсаңыздар немесе и екіге қоятын болсаңыздар онда өте жақсы болады деген нәрсені айтып отыр. бірақ бұл жерде турасын орналастырдым уәзір с үш фелидор ережесін есімізге түсіреміз мына и бестегі сарбазды қорғау керек тура д и сегіз және піл ф үш иә әрине мүмкіндік бар болса мына сарбазды қорғау керек әрине оны ешкім жей алмайды ешқандай мүмкіндік жоқ егер де уәзірді ж беске қоятын болса мысалы ж беске қоятын болса онда мүмкін мынандай іс әрекеттерді болашақта жасауға болатын шығар деген ойдамын өйткені ә, басқа да амалдар мүмкін мынаны жеп содан кейін былай да жүрге болатын шығар басқа да бірақ мына жүріс толыққанды мен енді түсініккіремей жүрмін бірақ мүмкін осындай жүрісте бар шығар ә, піл ат б жеті қазіргі таңда қаралар деген д алтыға өзінің атын орналастырғысы келеді егер де бұлай жейтін болсаңыз онда шақ болады шақ болады мынау жегеннен кейін мынау тағы да жейді содан кейін мына ә, сарбазды жеп кетеді сол себепті бұны болдырмау үшін день лижен турасын и қойды ф 6 мен үшін түсініксіз баспасөз әм, конференциясында ә, кім я непомнющий айтты мен осы күй осы қалпында қалдыру керек еді мүмкін ф 6 деген жүз дұрыс емес шешімдердің бірі шығар деген ойын дүйім жұртқа жеткізді F6, и 6 бұл сарбаз туралы сіздер енді білесіздер бұл өтетін сарбаз өтетін сарбаздың төрт түрі бар Ө, орталықтағы шеттегі қорғалған және байланған өтетін сарбаздар а д алты тура E, а и бір мына жақта батарея тұр мына батарея тұр және мына да әдемі батарея тұр ф бес жедік жедік және тура E4. қазіргі таңда мына ә, сарбаздың қал жағдайын білгісі келді неден қорққан мен түсініксіз мен үшін бұл жерде ә, ешқандай қиындық жоқ ешқандай қиындық жоқ бұны қорғаудың басқа да амалдар бар мүмкін уәзір h 6 деген әрекеттер бар Бұлай жүрді және уәзір F 3 бұл жерде енді ж бес деген іс әрекеттің арқасында содан кейін уәзір G6, мен жалпы ә, қаралардың бір қиналып тұрған жағдайын көріп тұрған жоқпын түсініксіз ат д төрт мүлдем түсініксіз мен осындай деңгейдегі осындай әлем чемпионатағына матчта осындай жүрістер жасайтын ә, я не помнящийді мен түсінбедім мүмкін қалпақпен ұрып ба деген бір әм, бір қате пікір болған шығар бірақ мен үшін түсініксіз о, рейтингісі әлемнің екінші шахматшысы осындай жүріс жасайды әрине бастауыштарға Ө, немесе кәсіби деңгейі жоғары емес адамдарға мүмкін түсініксіз шығар бірақ д ә, төрт әрине айырбастап жүреді мына ат кешіріңіздер ә, мына ат әрине ешкімнен кем емес ж бес жедік және ж төрт әрине мына ф бестегі торды бақылауға алу керек және атты орналастыру керек сіздер білесіздер гари ә, кимович каспаровтың сүйікті сөзі де атыңыз ф беске баратын болса онда болашақта міндетті түрде сіз шабуыл және Ә, болашағыңыз жарқын болады деп жедік жедік h 5 h 5 және ат ф бес осымен ойын аяқталды шын мәнінде бірақ ә, я не помнющий ә, өзінің жеңілгенін мойындағысы келіп тұрған жоқ H жеті уәзір и төрт қазіргі таңда шах деген іс әрекет қомағайлар қатарына кіресіздер және мына патшаға шабуыл жасайсыздар әрине оны болдырмайды былай и жеті өтетін сарбаз алтыға қарай жылжыды уәзір ф жеті д алты осымен ойыны аяқталды жедік жедік ә, түсінікті бұл жерде ә, егер де сіз уәзірмен жейтін болсаңыздар онда ат деген мынаны жеп кетеді иә ал егер де былай жейтін болсаңыздар онда мынаны ә, ат жеп кетеді мүмкіндік жоқ былай жедік жедік уәзір и алты филидор ережесін есімізге түсіреміз филидор деген үнемі айтады үшінші және алтыншы қатардың қаншалықты маңызды екен. патша ж жеті тура ф бір ә, қалған енді қатты баяндаудың қажеті жоқ бәрі түсінікті біз қазір мына f 6дағы сарбаздың қал жағдайын біліңіз керек h 6 d 1 қазір деген d 1ге сегізге келіп мына вәзірдің қал жағдайын білу f 5 шах ә, шах шах уәзір ж және вәзір f 8 осымен ойын аяқталды не айтуға болады я не помнющийдің іс мен үшін түсініксіз сол себепті ә демалыс күніне көңілі түсіп барады ау деген ойдамын сонымен жақсылықта кездесейік сау сәлемет болыңыздар